Баршаңызға сәлем. Бүгін нағыз ташкентский чайдың рецептімен сіздерге бөлісетін боламын. Ол үшін бізге 3 кусок лимон керек, және апельсиннің тілімдері керек болады. Және де міндетті түрде нават, қара шай кезгелген, көк шай, и сонымен қатар жалбыз мята керек болады. Чайнегіміздің түбіне лимондарымызды осылай жақсылап салып шығамыз. Жалбыздың дәмі шайға шығу үшін осылай қолмен мұжғылап жіберсеңіздер болады. Тәттілігіне байланысты набат саламыз. Менде осындай бір кусок түрі, яғни бөлшектеп тез еру үшін осылай салсаңыздар болады. Және кез келген көк шай саламыз. Немесе кез келген қара шай салсаңыздар болады. Енді апельсиндеріміздің бөліктерін салатын боламыз. Үстіне қайнап тұрған ыстық су құямыз. Бұл шайды кез келген шайнекте демдесеңіздер болады. Өте дәмді, қышқыл әрі тәтті, тура кафе ресторандағыдай керемет шай шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.